Ал, сәлем сәлем, мен Сейран. Енді біз тағы да Brawl Stars ойнайтын боламыз. Бүгін де мен барлық сереброларды бронза көтерген болатынмын, бірақ бұл видео соңғы 5-ші бөлім финал жоқ болып кетті. Сондықтан кешіріңіздер енді. Енді мен таңдағандай, менде енді пушқа 2 идея болған, барлық сереброларды мен золотоға көтеру, бірақ сіздер оны емес, 50 прайм пушты таңдадыңыздар. Негізі маған оңайырақ болған сияқты ол 50 прайм. Ал қазір видеосыз мен уже глоуиді праймға көтеріп жатырдым. Ал кеттік ал. Достар, бір болып қалды ғой. Ал достар, мынау точно соңғы каткі. Бірақ бірінші орын алуға да тырысамын. Себебі мен золото емес, прайм көтеріп жатырмын все-таки. Мәшін, өліп қалды негізі. Көрдіңіздер өздеріңіз. Мына кит вообще неғып жүр? Китті өлтіру керек, достар, сонда атамын. Банк ала тұрайын. Болды. Қазір өлтіреміз. О, ё-моё, не бәле? Ну, анскил. Жақсы, достар. Сонда да золотоға жеттік. Әйтеуір дегенде. Достар, әйтеуір загрузка шықты. Монблеги несі? Неге скин жоқ? Монблеги тұрмайды ғой. А, тұрады екен ғой. Бірақ, иә, Монблеги жақсы. Бірақ бленги пайдасыз ғой негізі, достар. Жақсы, енді көтере берейік. Тон сила, конечно, менде. Просто, не, очки силы жоқ. Қанша керек сонда маған? 800 сондай керек қой, 800-дей. Бірақ соны қайдан аларымды білмеймін, очки силыны, достар. Ал кеттік енді. Праймға көштік. Пойыздарды істеген. Ма, достар, енді мынау не енді? Жақсы. Қазір соңғы каткін көрсетемін, иә. Егер жаңа бір дауыстарды естісеңіздер, мән бермеңіздер, себебі мен просто мына картадағы пойыздарға жынданып жатырмын. Неге десеңіздер, мына пойыздар бәле шығарды. Мен адамнан емес, пойыздан өле бердім, қысылып. Жүретін жол жоқ, мына пойыз мені жүре береді, жүре береді, қаға береді, өлтіре береді. Иә, бұл соңғы катка. Уже праймға жеттім, иә, достар. Тез жеттім, иә, глоуи анскил. Бірақ Сирус сияқты емес енді. Енді келесіде Дэрилді көтеретін шығармыз. Бірақ, иә, солай болар. Ой, наза. Айттым ғой, Дэрил нормально деп. Мынандай мен қайда барамын? Қараңыздар, бәрі қағылып жатыр, өліп. Мынаны өлтіріп тастау керек. Ал достар, праймға жеттім, иә, екінші орын алдым. Жаңа Мэгті өлтіре алмай қалдым. Көргендеріңіздей. Иә, мен тым тез көтерген сияқтымын негізі. Рақат. Енді менде 27 прайм болды, достар. Ал кеттік. Осымен видео аяқтайтын боламын, достар. Қызық болса, комментарий жазып, лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік. Келесі бөлімде 70 мыңға да жетеміз. Дэрилді де көтереміз или білмеймін. Көреміз, в общем. Ал сау болыңыздар.